Экспо қалашығы Астанадағы көрікті орындардың біріне айналмақ. Мұнда қазір соңғы құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Болашақтың энергиясына арналған көрмеге Қазақстан тарапы дайын. Мұнда тіпті құрылыс барысында да жасыл технологиялардың қолданылып жатқаны белгілі. Армысыздар, эфирде құрылыс жобасы бағдарламасы, және мен Хасен Молдабаев. Бүгінгі хабарымызда Экспо қалашығындағы құрылыс барысы туралы айтатын боламыз. Экспо қалашығы 12,5 гектар жерді алып жатыр. Оның ішінде 6 блок, 1,5 мың пәтері бар 6 және 8 қабатты 42 тұрғын үй бой көтерген. Сарапшылардың айтуынша, мұндай аумақта 12 мың отбасы қоныстана алады. Экспо пәтерлері бірінші кезекте көрме қатысушыларына жалға беріледі. Ал жиһаздар мен қызмет көрсету жұмыстарын компания әріптестері Астана мейрамханаларының бірі қамтамасыз етеді. Жалға берілетін баспананың жайлылығы болашақ қонақтар үшін екі санатқа бөлінеді. Голд және сильвер, яғни алтын және күміс. Олардың айырмашылығы баспана тұрғындарына көрсетілетін қызметке байланысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай баспаналарда жалдау құны қонақ үйлердің бағасынан арзан болады. Ал бұл үйлерге деген сұраныс көрмеге дейін жарты жыл уақыт болса да әлден-ақ түсіп жатыр. На сегодняшний день у нас имеется спрос на Бүгінгі таңда біздің пәтерлерге деген сұраныс бар. Қазірдің өзінде 324 пәтер брондалып қойған. Тапсырыстарды әлі де қабылдап жатырмыз. Экспо қалашығының қонақтарға барынша толғаны бізге тиімді. Біз келушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз. Экспо қалашығына өту құқығы тек шараға тіркелген азаматтарда ғана болады. Қауіпсіздік қызмет көрсетуді жоғары деңгейде қамтамасыз ету және көлікті пайдалануға оңтайлы жағдай жасалғаны бұл экспо аумағының басты артықшылықтары. Осы жерден баспана жалдағысы келетін қонақтар дәл осы көрсеткіштерді бағалайды. Сарапшылардың айтуынша, мұндағы баспаналарға деген сұраныс болашақта тек өсе түседі. Өйткені, осы ауданға жақын жерде ең ірі сауда және ойын-сауық орталығы ашылады. На сегодня, помимо самого торгового центра. Бүгінде экспо қалашығының аумағында болатын еңбек орталығы мен қарастырылған ойын-сауық құрылымдарынан бөлек үлкен серуен аймағы болады. Бұл қала ішіндегі сулы жасыл желек жолдың баламасы іспеттес. Тек мұндағы алаңның аумағы одан да кең болады. Бұл бүгінгінің жобасы. Сондықтан ол әдемірек әрі қызықты болады. Сондай-ақ Көгалдың қасында ботаникалық бақ орналасады. Оның жалпы ауданы 92 гектар жерде алады. Бақ бірнеше кезең бойынша дамиды. Құрылыс салушылардың ақпаратына сүйенсек, экспо аумағындағы тұрғын үй кешендеріндегі пәтерлер екінші санаттағы баспаналарға жатады. Қонақ бөлмелердің ауданы 17-ден 24 шаршы метрге дейін болса, ас үйдің көлемі 17 шаршы метрге дейін жетеді. Ал жуынатын бөлмелер 10 шаршы метр болады. Құрылыс нормалары мен ережелеріне сәйкес, пәтер қабырғаларының биіктігі 3 метр болуы тиіс. Айтпақшы, құрылышылардың негізгі міндеттерінің бірі жаңа технологияларды барынша көп қолдану. Нақтырақ айтсақ, құрылыш жұмыстары жасыл қағидаларды ұстана отырып жүргізілуі тиіс. Мысалы, баспаналар БРИМ құжаттары бойынша сертификатталады. Сондай құрылыста қуат үнемдегіш технологиялар қолданылады. Терезелердегі шыны пакеттер үш қабатты шынымен қапталады. Қабырғалар қаланғанда да құрылыш жаңашылдықтары қолданылды. При облицовке фасада мы использовали. Ғимараттың сыртын қаптаған кезде біз табиғи тастарды қолданамыз. Ол қалыңдығы 3 сантиметрлік лаймстоун материалы. Сондай-ақ қабырғаларда қалағанда құрылыс инновациялары қолданылады. Біз керамикалық блокты пайдаландық. Ол ғимарат ішіндегі жылуды барынша ұзақ сақтауға көмектеседі. БРИМ стандарттары бойынша сертификатымыз да бар. Біздің қолданылған жылытқыштардың қалыңдығы шамамен 20 сантиметр болады. Нәтижесінде нысанның қолданысы кезінде энергия шығыны аз болады. Құрылышылар үйдің маңындағы аумақты да абаттандырады. Мұнда да халықаралық стандарттар мен заманауи талаптар ескерілді. Сондай-ақ, тұрғын үй кешендерінің болашақ тұрғындарына жайлы болуы үшін барынша жағдай жасалды. Хорошо, красиво проработанный ландшафтный дизайн, очень детально проработанный. Ландшафты дизайн өте әдемі жасалған. Түнгі жарық беру мен кіреберіс алдындағы әр баспалдақтың жарықтандырылуы да қарастырылған. Паркингтің есігі жылдам. Нақтырақ айтсам, 3 секундтың ішінде ашылып жабылады. Келушілердің ыңғайы мен жайлылығы үшін барлығы қарастырылған. Сондай-ақ құрылысшылар отандық өндірістің құрылыс материалдарын көптеп қолданды.
қалашықты салудағы қазақстандық құрамның үлесі 75%-ді құрайды. Инженерлердің айтуынша, сапалы құрылыс материалдары керек болғандықтан құрылыс жүргізген компаниялар отандық өнімдерді таңдаған. При строительстве многоквартирного жилого комплекса использовались... Көп пәтерлі тұрғын үй кешенін салуда қазақстандық материалдар қолданылды. Ол бетон, арматуралар, санитарлық тораптарды бөлетін бөгеттерді қалауға арналған кірпіштер, қабырғалар мен төбені әрлеуге арналған су эмульсиясы және тағы да басқалары. Қазақстандық материалдар бүгінде шетелдік өнімдерден еш кем түспейді. Біздің компаниялар жоғары деңгейлі тауар өндіреді. Сондықтан көптеген құрылыс нысандарында отандық материалдар қолданылады. Пәтерлерді жобалауға келетін болсақ, сызбалар жоғары деңгейде әзірленгенін айта кету керек. Қарапайым және витражды терезелер екі жаққа да қарайды. Сондай-ақ, астаналықтардың кең баспанаға деген сұранысы ескеріліп, пәтерлердің ауданы барынша үлкен етіп салынды. Пәтерлердің жобасы біздің құрылыс үшін өте қарапайым болды. Бөлмелердің ауданы кең, жарық, терезелер үй ауласына да, көшеге де қарайды. Құрылысшылардың айтуынша, экспадағы бірегей тұрғын үй кешендерін салу бастамасы оны көрме өткеннен кейін де қолдануға болатындықтан қабылданды. Халықаралық көрмені өткізген өзге мемлекеттердің тәжірибесіне қарасақ, олар экспоға орай бой көтерген ғимараттарды шарадан кейін пайдаға жарата алмаған. Сондықтан Қазақстан бұл істі алдын ала қарастырып қолға алып отыр. Әсіресе тұрғын үйлердің қаңырап бос қалмасы анық. Основное направление строительства многоквартирного жилого комплекса. Ел президентінің тапсырмасына сәйкес экспо қалашығы аумағындағы тұрғын үй кешендері көрме кезінде мейрамхана ретінде пайдаланылса, шара өткеннен кейін астаналықтардың игілігіне жарайтын баспанаға айналу керек болды. Халықаралық тәжірибелерді еске алсақ, көрмеге орай салынған көптеген ғимараттар пайдаға жарамай қалған. Сондықтан бұл баспаналардың болашақта саудаланып кетуі басты назарға қойылды. Район, который на сегодня застроен под экспо, а именно под непосредственно международную выставку. Халықаралық экспо көрмесіне арналып бой көтерген аудан болашақта қаланың ең дамыған аймағы болады. Онда тұрғын үйлер көптеп тұрғызылып жатыр. Мұндағы инфрақұрылым дамитын болады. Жарты жылдың ішінде жергілікті тұрғындардың жайлылығы үшін барлық жағдайды жасалады. Жылжымайтын мүлік секторындағы сарапшылардың айтуынша, өткен 2016 жылы пайдалануға берілген шаршы метрлердің көлемі рекордты деңгейде болған. Ал биылғы болжам бойынша бұл көрсеткіш экспо аумағындағы 42 үйді қоса есептегенде бұрынғыдан да асуы мүмкін. Если мы говорим о спросе в данном районе, то он довольно понятен. Экспо қалашығы орналасқан аудандағы тұрғын үйлерге сұраныс жоғары. Ондағы баспананың жалпы ауданы 9 мың шаршы метр. Оның ішінде 12,5 мың пәтер бар. Бүгінде бұл шаршы метрлерді нақты сатып алушылар бар. Қазірдің өзінде пәтерлердің 60%-ы сатылып та үлгерген. Бұдан бөлек 1300 баспана экспо қатысушыларына бөлінген. 2016 жылы Астанада бой көтерген тұрғын үйлердің жалпы ауданы рекордты көрсеткішке жетті. Ол 2 миллион шаршы метрден асты. Бұл шамамен 80 тұрғын үй кешенін құрайды. Ал 2015 жылы бой көтерген баспаналардың ауданы 1,7 миллион шаршы метр болған. Биылғы көрсеткіште 2 миллион шаршы метрге жуықтауы тиіс. Экспо қалашығындағы пәтерлерді жиһаз бен қамтамасыз ететін кәсіпорын өкілдерінің айтуынша, оларда отандық өндірушілердің өнімін барынша көп қолдануға тырысқан. Төсек орындарда астаналық тігіншілер дайындаса, жиһазды оралдық шеберлер әкеледі. Тұрмыстық техника қазақстандық болмаса да, оны жеткізушілер жергілікті кәсіпорындар болып табылады. Сондай-ақ құрылысшылар ғимараттардың сырт келбетіне де аса көп көңіл бөлген. Нысандар модерн стилінде орындалып, қабырғалардың сырты гранит, травертин және лаймстроун тастарымен көмкерілген. Экспоға келетін қонақтар үшін осындай әдемі баспаналар дайын тұр. Кейбір қатысушылар осы бастан бастап үйлерге тапсырыс беруде. Италиялық қонақтардың айтуынша, мұндағы баспаналардың бағасы Миланда өткен экспо қалашығындағы үйлерге қарағанда әлдеқайда арзан. Сондықтан олар өз елдерінен келетін ерікті студенттерге де осы үйлерге тапсырыс беруде. Эфирде болған құрылыс жобасы және мен Хасен Молдабаев келесі жүздескенше сау болыңыздар.